Құрметті Астана жұрты, құрметті өнерсүйер қауым. Бүгін қазақ руханиятында қазақтың дәстүрлі ән өнерінің жағдайындағы бір әдемі кеш өткелі отыр. Қазақ руханияты өте бай руханият. Қазақтың руханияты өзінің тұмса қалпын бұзбаған руханият. Біздің қазақ өнерді күнделікті тіршіліктің емес, ең жоғарғы дәрежелі өмір салттың деңгейіне көтерген халық. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру елбасының халыққа жолдаған жолдауы, елге жариялаған мақаласы. Қайран бабам тағдырынан көп көрсе де азап мұң, кейін келер ұрпағына шын тілепті ғажап күн, өз көзімен көргендіктен айтады оны жасырмай, қылғобыз қыз домбыра ұл, қос перзенті қазақтың зарлай-зарлай қылғобыздың белі кетті бүгіліп, жылай-жылай домбырамның беті кетті тілініп. Шаңырақтарыңызды қазақтың киелі әуені тербесін. Базарың құтты болсын, ардақ тілім, ардақ тілім қоянды. Көтерген думан делімай. Қар-қарал солу көкшім, жер шоқтығым, жер шоқтығым. Сарарқа алтыннан ай асқар белімай. Жер шоқтығым көкшетау, бау, бауырыңы да бар сексен көл, есің жұпар аңа қилау. Бауырыңы да бар сексен көл, есің жұпар аңа қилау. Өлтеткен көз жасымдай көміс көлем, көміс көлем майдескен. Қоңыр салқан жібегі желімай. Оқ жетпес көкше тауда, мекені деген, мекен деген тел қара, тел
атанап өскен жерім ай. Жер шоқтыған Көкшетау, Балқарар ағай бақшабау, бауырыңа да бар сексен гүл, иісің жұпар аңқидау, бауырыңа да бар сексен гүл, иісің жұпар аңқидау. Біржан Салдың осы әнге байланысты сөзі бар ғой: атымның қақтырады сауырына, қостепке салып келем бауырына, қолынан шай құйдырып ішейін деп келеміз Айтбай сұлу ауылына дейді. Міне, сөзі өзгерген уақытта әннің қандай басқа өң алатынын осы Айтбайдан көріп отырсыздар. Қазақтың ерекше музыка әлеміндегі үш аспап бұл қобыз, сыбызғы, домбыра. Ғылымда да, кешегі ескі ақсақалдардың әңгімесінде де осы үш аспап, үш әлемді, үш дүниенің сипатын ишаралайды деді. Қобыз бұл төменгі дүние, аруақтар дүниесі. Домбыра ортаңғы дүние, тірілер әлемі. Ал сыбызғы бұл рухтар әлемі деп ұғындырды. Шынымен де сыбызғының сыңсыған үнінен бір ерекше тылсымның есетіні сондықтан. Алтай өңірінде тартылатын ескі халық күйлерінің бірі жылып өткен дүние. Қазіргі Қызылорда қаласының орнында Қамыс қала деген кішкентай ғана қала болған. Ол осыдан пәленбай ғасыр бұрын. Оның бір кездегі аты Ақмешіт болды. Осы Ақмешіттігім алып келді. Жалпы кәрі сыр өзінің анау талайсыз тағдырында не көрмеді? Соған арналған күйдің бірі Ақмешіт.
жонарқасын аюға тосып жатқан қасиетті топырақ, батыстың күрең топырағы, оның ішінде Орал деген жер. Сол батыста біз мұхиттың әнін білеміз. Мұхит шыққан қасиетті Қаратөбе ғарекен шықты. Сол ғарекен кеше 34-ші жылы Алматыға келгенде бүкіл батыс Қазақстанның әнін, жырын, термелерінің мақамсазын өзінің көкірегінде сақтап алып келді. Ғарекен келмегенде сол қазынаның барлығы сол топырақта қалып кеткендей мекен дегенде ой келеді. Сол топырақтан шыққан атақты сөз иелерінің бірі бұл Сартай көшкінші олы. Сартайдың термелері күні кешеге дейін халық термесі болып айтылды. Неге? Сартайдың атын айтуға болмайтын кездерде болды. 1916 жылғы атақты үйін жарлығына қатысты, ұлт азаттық көтерілісіне қатысты, ұлтшыл болды. Термелерінде осы идеяны халықтың көкірегіне дән қылып екті. Сол Сартайдың желдірме деген термесін сіздердің алдарыңызда қайта бір желдіртуге Оралдан арнайы бауырымыз келіп отыр. Жәмен болса қалғаның, тең ұрғымдан жалып төгіліп еткен қарыңыз. Ер адамның басына екі бір дәурен келмейді. Бұл ағайсылап қарыңыз, мен сөйлейін жақсылар. Сымағамда қалыңыз, ағасыман айын. Жүйір баттай шамайын, отырған мұна ұқан аяқ. Сөзіме емін е, қаныңыз Шырқасам жан шыдамас айғайыма, ән мен күй ұялаған таңдайыма, найзада бойламаған көмейіме, бақ дәулет өнер біткен маңдайыма дейді. Бұндай әңгімені қасөнердің ішінен қайнап шыққан нағыз ғана өнерпаздың айтатыны белгілі. Бұны айтқан адам кешегі Абайдың Көкбай, Шәкәрім, Мағауия сияқты шәкірттерінің қатарында аталған Уайс Шондыбай. Уайстың өнер жолында, өмір жолында өте қызық болып өрілген әншінің бірі. Уайсты тілге тие кеткенде Перуайым деген ән еске түседі. Перуайымды орындау үшін қазақ сахнаға қазақтың аймаңдай қызы, жезтаңдай әншісі Ардақ Исатаеваны шақырайық ағайын.
керуайым түседай, сізді ойласам саруайым ай. Өзімнің тосымдағым шолпан мен жатпенен кеттің жырақ не қылай. Болмысы бөлік Үрдістің бір шеті Жетісумен жалғас көне Тараз өңірінде. Ол көне Тараздың өзінде де атақты Шу Талас өзенінің бойын жағалай өрлей отырып, мынау айырғалпақты қырғыз ағайынның ән күйімен жалғасып, ол бір шетімен екі шеті 700 шақырымды алып жатқан бетпақтың байтақ даласы арқылы орталық қарақ Қазақстан Қарағанды арқа өңіріне қосылатын бір болмысы бөлек күйшілік үрдіс бар. 1936 жылы қазіргі мына Жамбыл облысының облыстық драма театры өзінің алғашқы спектаклін қойды дейді. Ол Бейімбет Майлиннің Келін мен шешей атты комедиясы еді. Сол комедияда ауылдан шыққан өнерпаздардың арасынан 9 адам жаңағы келін мен шешейді сомдап шықты. Кейін театрдың тарихы жазыла бастаған уақытта осы 9 адам сол театрдың іргетасын қалаушы адамдар ретінде аттары атала бастады. Соның бірі атақты Тұраш Әбуіп деген ағамыз еді. Түрекең Таразға жақын Қыршынды деген жерде туған, сол жаңағы айтып отырған Талас Шу өңіріндегі Жетісу өңірінің күйшілік мектебінің бір тармағын ұстаған адам. Тұраш ағамыздың артында мол мұра қалды. Майдангер жазушы Әзілхан Нұршайықовтың шығармасымен таныссыздар. Сол Әзәғаң айтады, 1941 жылы Алматы қаласында құрылған жүзінші ұлттық атқыштар отрядының құрамында училищесін жаңа бітірген Тұрашта жүрді дейді. Солдаттардың айтатын атақты Катюша әнінің қатарында Тұраштың салған Абайдың айттым сәлем қаламқасы қатар шырқалатын еді дейді. Тұраш ағамыздың Тұраш домбырасының басынан өткен талай-талай оқиға бар, соның бірі мәншүкке қатысты. Қазақтың қаршадай қызы пулеметтен оқ жаудырып, өлімнің құшағында қалды.
43 жылы сол мәншікпен бірге майданға кірген адамның бірі Тұраш, және осы Семей облысы Аягөз ауданынан аттанған 27 мың боздақтың ішінде ата аталатын Ахметқазы Болатып деген ағамыз екен. 44 жылы мәншікке Совет одағының батыры атағы берілген уақытта оның қалған жерін, қабірін тауып алу керек болды. Сол кезде соны білетін екі адам. Біреуі Ахметқазы, екіншісі армия капитаны домбырашы Тұраш ағамыз екен. Сөйтіп екеуі анау Ресейдің жерінде көміліп қалған қарындастарының мәйітін аршып алып, бауырластардың бейітіне қолымен жерлеп еттейді. Сол Тұраш ағамыздың майдангер Тұраш домбырашының арнау деген күйімен сахнада жетісу күйлерінің бүгінгі таңдағы шебер орындаушы Батырлан Әбенов бауырымызды шақырайық. Көрғұлы көрде туған перзенттің жайын суреттейді. Бұл өзі үлкен эпикалық шығарма, ал шығарманың бас кейіпкері Көрғұлы Султан бұл түркі халықтарына ортақ типтік бейне. Осы Көрғұлы жырының Әзірбайжанда, Құмықта, Өзбекте, Қарақалпақстанда, Түркменстанда көптеген нұсқалары кездеседі. Оның нұсқаларын айтасыз. Бұның сюжеті мына Балқандағы гагауздардың арасында, Сібірдегі тобыл татарларының арасында кездеседі. Ал енді осы Қазақта Көрғұлы жырының осы уақытқа дейін анықталған
7-8 нұсқасы бар. Мұның алғашқысы 1885 жылдары жарық көре бастады. Енді осы жыршылық дәстүрде жырды кітаптан жаттау және ұстаздың алдынан ауызба ауыз үйрену деген мәселе бар. Біздің өнерімізді өлтіріп баратқан екі нәрсе болатын болса, соның бір себебі біз кітаби үрдіске бірыңғай ауысуымыз. Ал енді осы кітаби үрдістен басқа атадан балаға буыннан буынға беріліп келе жатқан ауызша жырлау дәстүрі бар. Ол сырдың бойындағы шынжырбалақ Шұбартөс тұқым, Дүзбенбеттің баласы Жиенбай, Жиенбайдың баласы Үрстенбек, Үрстенбектің баласы кешегі қазақтың жырын 27 жасында сахналық өнерге айналдырған Көшеней, оның інісі Бидас. Сол Бидастың алдында отырып, қаршадай күнінен бастап осыны ауызша үйренген және алыс жақын шетелдерде айтып жүрген қарындасымыз, бұл кешегі шәмшаттардың ізін басқан атақты жыршы Ұлжан Байбосынова. Патша дүрдәрі шалы, асқаны сәні көтерген.
үшін мұсылманы, өзіңнің заманыңда қарсы келген қанекей ай бағындырап алсаң әні. Көрген жоқ жігіт терің, көптен ұрыс сөзімде қателік жоқ білсең дұрыс. Жіберсең әскер келер елін жауап, жауабым қалай тақсыр олар бұрыс. Жауабын мұның патша ақыл көрді, арнамыз көңіліне мақыл көрді. Әмретіп әскерлерге аттансын деп қайратын ғажап сөзбен шақырын ендің ә. Астарда теңселтіп тор жорғанмен табақ тартады екен. Сол қазанға батамыздың күйі тор жорғанмен табақ тарту. Қазақстан өңіріндегі әншілік үрдістің ішіндегі сойы бөлік, шынымен де бүкіл болмысы сойы бөлік, ол кешегі мұхиттерінің ізінде қалған ән мұра. Сол өңірде атақты Балораз деген
өнерпаз өткен Мұхит Сал Балоразды ұстаз тұтынып өткен адам. Балораздан бір жылы жылқышының уақиғасын тыңдапты. Жылқышының уақиғасында ол уақытта кедей сорлыға әйел қайда байдың қызына ғашық болған екен. Ақыры бай қызына ғашық болған жігітті әпер бақандарына өлтіртіп жіберіп, оны сезіп қалған қызы өзіне өзі қол салып, осы халықтың арасында бір үлкен дүмпуге айналып, жылқышының әні деген әнді Мұхит сол себептен шығарып еді дейді. Бұны елдің арасында кішайдай деп те айтады, өздеріңіз білесіздер. Сол Балоразбен, Оразбен егіз өрім Мұхиттың және бір әні бұл үлкен айдай. Атынан да затынан да көрініп тұрғанындай үлкен айдайға басу үшін, үлкен айдайды айту үшін әнші керек, әншінің де ішінде өрелісі керек. Осы Мұхит әндерін төрге шығарып жүрген жезтаңдай әнші алдарыңызда Айгүл Қосанова қарындасым шақырғым келіп отыр. Тағы да бір екі адамның бірінің оңтайына көне бермейтін аспабы бұл қобыз. Қобызда қасиет бар, бір заманда бақсының аспабы деді. Ал енді бақсыны қорымнан бөлек көмді біздің қазақ. Абай Данышпан моласындай бақсының жалғыз қалдым тапшыным дегенде соны айтты. Осы қобыздың екі ішегі 120 талдың бірлігінен тұрады екен. Оғанда жүйрік аттың жалы мен құйрығын тағат өздеріңіз білесіздер.
қобызшы өмірден өткеннен кейін оның қобызын екінші адам ұстай алмайды, өйткені қобыз ұстатпайды, әсіресе бақсының. Соның ішінде мына қобызда көп тартылған күйлер бар, ол баяғы эпикалық шығармалармен байланысты. Соның бірі атақты Қамбар батыр. Тарихи әпсаналарды, өлеңмен жазылған шежірелерді қарап отырсаңыз, Қамбардың әкесі Ергөкше мына орталық Қазақстандағы орта жүз уақ ағайынның ұранына айналған арғы бабалары, ал енді бұның соңғы тұқымдары кешегі Мағжан Жұмабаев ағамыз жырға қосқан Батыр Баян. Сонда өзі батырлық рухтың айналып қайдан келгенін қараңыз. 7-8 атадан барып атақты Қамбар батырдан қосылып отыр. Қамбарға қатысты домбырада тартылған күйлер бар. Соның бір саласы арқада, әсіресе мына Қарағанды мен Сарысу өңірінде көп тартылатын ахаңның ықыластың күйі Қамбар батыр.
Кереге уық тапқан мен басын қосатын шаңырақ жоқ. Түйе тайлақ жиған мен аунап жататын шаңылақ жоқ. Сайрайтын небір бұлбұл бар, бауменен бақша шарбақ жоқ. Үй басына бір есек, суырылып озатын саңылақ жоқ. Қаумалаған жігіттер, бақытың тайса басыңнан халық түгіл қатын балаңды айтқан бір тілді алмақ жоқ. Жаманның сөзі сойылдай солқылдатат миыңды басыңды, бірақ жармақ жоқ. Жар басында отырып жайын алып жемексің, ау жылым бияқи қармақ жоқ. Білімге бай болмақсың, үйренуге үлгіге жақсы алдына бармақ жоқ. Атым әшқұр әр жерде жақсылардың сөзіне құлақтың құршыған бақ жоқ. Алла айтса әрқайда баратығын домалап, адамнан өткен қаңбақ жоқ деді. Құранның аяты пайғамбардың өсиеті. Сыр бойында айтылатын терменің өзегі осы еді. Сол сыр бойындағы терменің төсегін салған ғұлама Тұрмағамбеттің қайратты туған ер болсаң деген толғауы. Тәттімбет мұрасын бүгін таңдағы бірден бір орындаушы, зерттеп жүрген қамқоршысы, Қаратау домбырашылық дәстүрдің үкілі жүйрігі Жанғали Жүзбайды сахнаға Сүгірдің тоғыстарау деген күйіме шақырғым келіп отыр. Thank you.
жүз жасаған ақынның бірі Кенен Торғай Қордайдың тумасы қазақтың әніне ерекше сипат алып келді. 200-ге тарта толғау жазды. 10-нан аса ірі эпикалық шығармалар жазды. 100-ден аса ән шығарды. Соның сөзін өзі жазды және қазақ сахнасының төрінде соны орындады. Сол Кенекеңнің мұрасы көп жағдайда шашыранды болып жүреді. Күні бүгінге дейін жиналу үстінде соның бас аяғын бүтіндеп жүрген қызы Төрткен апамызға бүкіл халықтың алдында рахмет айтуды парыз көріп отырмын ағай. Сол Төрткен жеткізген әннің бірі «Мен сүйемін халқымды». Ноғайлы дәуірі дегенде 1717 мен 29 жылдың аралығындағы мына ойраттардың салған ойранын айтып жүрміз. Тарих кешегі торғауыттардың, хошауыттардың және дүрбіттердің уақытын ұмыттырып баратыр және ұмытып баратыр. Бұл қалмақтың атақты ханы Хоүрлүк деген болған жайықтың жағасында жемнен өткен уақытта ол Торғайдан, Ырғыздан өтіп, жайықты алып, орыспен ымырласқан уақытта ойраттар Ертістен арасқан жоқ. Міне осы кезеңде қазақ пен ноғайдың айырылысуына байланысты қазақтың әндері мен күйлері шыға бастады. Әсіресе соның басым бөлігі батыста Құрманғазы Дәулеткерей оның алдындағы домбырашылардың уақытында белең алды. Сондай мұраны жеткізуші ағамыздың бірі Ырысбай Ғабдиев болатын. Сол Ырысбай ағамыздан кешегі Қали Жантілеуовтен алған мұраны бүгін үлгіртіп алдарыңызға тартып жүрген талантты домбырашының бірі «Ел айырылған» деген күйімен халық күйі Әбілғазы Ахмадиев бауырымыз. Thank you.
Далалық мәдениет қалалық мәдениетке көшкен уақытта, кешегі кеңес уақытында бағы жанған екі адам болатын болса, соның бірі Естай ақын еді. 39 жылы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері деген атақ алды көзінің тірі кезінде. 40 жылы Қазақстан композиторлар одағына мүше болды. Жалғыз әнімен аты әлемге әйгілі болды. Және классик композиторлар қатарына қосылып бірден. Академик Ахмет Жұбанов Естай әндерінің қорланды жүрегі өзегі дейді. Сондай тамаша әндерінің бірі Сандуғаш. Сол Сандуғашты сазына келіп, келтіріп орындап жүрген біздің талантты қарындасымыз Клара Төленбаева. Сан бұлбалы, сан дуғаштай ағы, сайрап тұрған. Мер-мер тас, сар арқадай, жәйнәп тұрған. Қозы бала, топтан таңдап әуі бір сол ұдал тасындай диірменнің ойнап тұрған. Ай, лилай, аха, қонғаны ауылымның ауы тастақ төбе, бір сәлем сағынғаннан айтым неге. Бір көскен кішкенеден жүргені өзім сеніп қандай неме. Ай, лилай, аха, лилай, халала күлай, лилай, хада лилай. Оралды байырғы қазақ теке қала деген білесіздер ғой. Сол теке қаланың түрмесінен қайран Құрманғазының шығып тұрған уақыт дейді. Сол кезде нарынның құмының ішінде бір айтқан сөзін екінші рет қайталауды білмейді. Ол кеше жайықтың ағысына түсіп кетті ғой, оның қайда бара жатқанын білмейін дейтін әйгілі қашаған ақын Құрманғазының шыққанын біліп іздеп шығыпты. Екеуі жайықтың жағасында кездескен екен дейді. Қыстың күнгі мезгіл болса керек. Екі өнерпаз кездескеннен кейін ел аралап күй тартып жыр айтыпты. Сөйтіп біршама уақыт өткеннен кейін күндердің күнінде Есқали деген атақты сопы бар дін ұстайды дегенді естіп, осы Есағаңның шаңырағына түсейік деп екеуі алагеугім уақытта белдеуге келіп атпайлапты. Қазақтың салты бойынша сөйлесау дейтін көрінеді. Сөйлескенде үйден адам шығу керек. Кекірен деген келіні бар екен, екеуінің алдын бір көсіп кете беріпті. Оның тыңдайтын қашаған мен Құрманғазы ма атты байлап тастап, үстіндегі көпесін тастап,
тымағын алып, етігін шешіп, төрге жайғасып отыра берді дейді. Сол уақытта сопының бір жарым, екі жастағы бауырын көтеріп қалған баласы бар екен. Екі жолаушының түріне қарап, ұстап келген домбырасына қызығып, қолын созып қоймағаннан кейін, молданың баласының да бір шертері бар шығар деп, ана қорабынан домбыраны босатып алып, қолына берген екен тықылдатып. Сол уақытта дәрет суын алып, сырттан қақырынып, түкірініп, Есқали кіріп келетті дейді. Сондағы бірінші айтқан сөзі, бұл не қылған қуағаш, қайдан келген қуағаш деп, бір боқтап жіберсе керек арасында қазақшалап. Сонда домбыраны қолға алып, қашаған былай деп айтты дейді. Қашаған ақын келді деп, ай кеудесі мұның кеңді деп, кеңес берер енді деп. Әй, мен сіздерге кеңес беруге отырған жоқпын сыйланып, нәресте сәби балымен, жасыда жеткен шалымен шығып жүре беруге отырмын өзім ми бағып. Мұна сөбекен мен ешек көрді, сұпының сөзін түк көрдім, ел аралап жүргенді, сендей-сендей монтаны сұпыларды көп көрдім. Ақылы бар мил адам, азамат ерге тектей ме? Қонағына келген кеттей ме, тәубемді көп деп мақтансың, барсайсанда құдай қарғаған, азғырып шайтан алдаған. Сен келе сала сөбеге, домбырамды боқтадың, домбырамды боқтасың, өзімді басқа соққаның, сұпылығың қай жақтаңы, ішін тентекке ұқсадың айығы. Қуағаш, сайрап отырай бұл ағаш, асылы емен қарағайы, шыққанда жері суағаш, әр уақты ерлердің қолындағы туағаш, жаның сая табатынды, орманда болғанай бұл ағаш, бұтақтары бүгіліп, көктен төмен үңіліп, қарының ашып келгендің өй, жүрегіңді жалғауға, нәсіпте болған бұл ағаш, пайғамбарлар туғанда, бесікте болған бұл ағаш, мұнаралы әр жерден ай үй меште болған бұл ағаш, Ибрахим қақба салғанда, есікте болған бұл ағаш, өзіңді қалық сұбы дейді, боқтағаның ай қай ағаш. Замандаңы пайғамбардың ай кезінде болған екен ай көбірісі, көбірістің ішінде Жәбірейіл жәннаттан алып та келген ай төрт қылыш, ай төрт қылыш атын айтайын,
Бірінің аты Қамқам, бірінің аты Самсам, бірінің аты Зұлқажа, бірінің аты Зұлпықар. Қынабына солардың сапта болған ай бұлағаш, әр уақты ерлерге жақта болған ай бұлағаш. Ай дариядан өткендің ай бірақта болған ай бұлағаш. Қарып бенен ай қасерген ай суатта болған ай бұлағаш. Жетім менен жесірген ай қуатта болған ай бұлағаш. Ай қараңғыда жарығы қуатта болған ай бұлағаш. Ай өзіңді қалың ай сұбы дей боқтағаның ай қаяғаш. Ай айда е, айда е, айда е, айда е. Сұпыған ай асада болған бұлағаш, аңдып жүрген шайтаннан ай тасада болған бұлағаш. Жаңа бір дәрет алғандай сәждеге басың салғандай оқып болып намазды аузыңа салған мәсуек ағашы ми арқан басып екеу қалай айтасың ауызменен әлхамдай. Домбыра күнә десеңіз жиынменен тойдыкі, ішегін күнә десеңіз жұмақтан келген қойдыкі, пернесін күнә десеңіз есеп ол пәннің 12, құлағын күнә десеңіз хазіреті Біләлдің құлағы екен деседі, тиегін күнә десеңіз шиеленген сырды шешеді. Пайғамбар жеті сазды бен жерге кеп күй тартыпты деген бар. Ей ол күндегі одасаз, бұл күндегі бұдасаз, сазды күнә деп жүрген молдеке сенің ақылыңаз. Сүпеке білмей адаспаң, ей домбыраның бізге күнәсаз. Үстіңе түккен үйіңізді шақырсаң болған келмей ме? Хазіреті қалпы биіңіз ассалып берер ай табағың, сусын ішер аяғың. Аға шемей неменең, ей басыңда бар ма миыңыз? Қанша сұпы болсаң да ей кеткен жоқ па енді сүйеңіз? Салсерлік үрдістің 20-шы ғасырдың аяғында соңғы жалғастырушы алтынның сынығы Тұрсынғазы Рахимов деген ағамыз болатын, осы сахналарда талай көрдіңіздер. Өмір шамы ерте өшкеннен кейін өкінішке орай ортамызда жоқ. Сол Тұрсынғазы ағамыздың көреген ұстазы Жүсіпбек, сен болашақта сазгерлікпен айналысасың дейді екен. Айтқанындай-ақ Тұрсақаң көптеген әндер жазды. Соның ішінде жаны егіз деген ұғым бар. Екі адамның жанының егіз болуы екі талай. Сол егіздікке сенетін болсақ, Тұрсынғазы Рахимов ағамызбен қазақ жырының падишасы Мұқағалидың жаны егіз болу керек. Өйткені Тұрсақаң Мұқағалидың 15-ке тарта өлеңін әнге айналдырды. Дариға домбырамды берші маған 79 жылы бастап жазған сәби болғым келеді. Және шығармаларының ішіндегі Мұқағали сөзіне жазған әннің шыңы ол аягөз ару. Бір ғажабы Тұрсынғазы ағамыз аягөз аруды
кім орындауында керектігіне дейін айтқан. Қазақ радиосында сөзі бар. Менің әнімді дәл осы уақытта Гүлмира Саринадай қарындасымдай ешкім айтып жүрген жоқ. Осы Гүлмирадан артық орындаған орындаушыны әлі көрген демеспін дейді. Тұрсақаңның аягөз аруымен алдарыңызға талантты қыздарыңыз Гүлмира Саринаны шақырайық. Жарды кетті, өмірді мәңгі мән соққып, солардан сап сорларды талай қаңсытты. Қойған шіркін өмірдің қатал заңының, оларды бізге, оларға бізді таңсыққып. Аяқтап болып, мәхәббәт дейтін сапардай, қозы мен баян, моласы міне ватандай. Қалауын қанша, тапқан менен қаратас, қайрымсыз ата, қарабайдай ен қаталдай. Кімдер шешедай, хая көз болып ғасырлар алға көшедай, хая көз аяй арулар елі кешегай, хая көз аяй арулар елі кешегай. Қасына бардым, қасында тұрдым солардың, қозыдай маңырап сүймеген сірә болармын. Жүректі егіз, екіге бөліп мола тұр, тұмсығы үшкір қанжарындай ақ қодардың. Жол түсі бұрпақ, таңсыққа барсаң тегінде, бір соқпай кетпе күмбізгі сонау көрінген. Қасқайып тұрған қазақтың сонау төрінде, бабаларыңның махаббаттары ай көмілген. Кімдер шешедай, хая көз болып ғасырлар алға көшедай, хая көз аяй арулар елі кешегай, хая көз аяй арулар елі кешегай. Хая көз деген аядай бұлақ деседай, жұрттарда қалған жұмбақты кімдер шешедай, хая көз болып ғасырлар алға көшедай, хая көз аяй арулар елі кешегай, хая көз аяй арулар елі кешегай. Жорық жырауларының тарихта кеткен есесі ересен. Тарих сахнасы оларды ығыстырғаннан кейін жаңа заманнан
қолдау таба алмай қалғандығы бұл 19-шы ғасырда қазақ даласында жаппай өткен үрдіс. Міне осы дүрбелеңді білген кешегі Шоқан Уәлиханов жанақты қазақтың соңғы жырауы дейді. Байырғы патшалар, хандар мен батырлардың қасында жорық жыраулары жүрт. Бар саналы ғұмырын 86 жасына дейін Ресей мен Қоқанның Хиуаның тепкісіне қарсы жұмсаған ұлт азаттық көтерілісін бастаған Жанқожа Нұрмұхамедұлы деген әр уақыты батырдың қасында жорық жырауы Құрманай Төремұрат жүрт. 200-ді семсердің балдағы қолда қалғанша, ат басындай сом жүрек от болып лаулап жанғанша, мөлдіреген қара көз жұмылып қанға толғанша көресеміз дейді. Қазақ поэзиясында ар ождан туралы бұндай биік дәрежеде айтылған толғаулар кемдеген. Осы Құрманай Төремұраттың жорық жыры деген жырын сахнаға алып шыққым келіп отыр. Өзім орындап берейін, рұқсат берсеңіздер. Шай көрсетіп көпке өнердай қызыл тілім жел сөзге туған анақ шебердай кім тыңдайды сөзіңді болмаса әсем мен ердай басы құлды болады болса жігіт өнерлі дүниедегі жандының бір артық бірі төменді алма мойын назбеде құмар жігіт мінеді нәсілді ерген аруана шалғұйрық бірден де бірге келердай балдағы алтына ерек ерденде ерге көнердай қара жалғылан ақшы бар су тұнығын білейді алғыр бүркіт мұзбала қияшыңда жүреді алтай түлкі ақтама қасқар тауда түлейді жігіттің артығы абзал ей бір аллаға сенеді бітсе шығарар іштен шемендай нәсілсізге мал бітсе біткенде сайын төменді кәнекей сөйле қызыл тіл өнеріңді көрем деп жиналып отыр көбенді бүгінгі 21-ші ғасырдағы бір болмысы бөлек шын мәніндегі шын мағынасындағы болмысы бөлек өнерпазды шақырғым келіп отыр. Ол кешегі Жүсіпбек пен Манарбектің Жәнібек пен ұстазы мәдениеттің жалғасы. Орталық Қазақстан мына бүкіл солтүстік аймақ арқа төсінде кешегі салсерлерден қалған қанша ән бар, сол әннің барлығын білетін арқалап келе жатқан арда. Оның орындауы өзгеден бөлек. Әрбір әнді репродукциялап, көкірек көзінен өткізіп, қайта тербеп айтады. Оның сахнада таптаурын болып, айтылған әндерінен айтылмағаны тіптен көп. Марқұм Жәнібек ағамыз көзінің тірісінде мен 300-ге тарта ән білем дейтін еді. Бүгінгі қазақ әнінің қара нары Қайрат ағамыз 500-ге тарта ән айтыпты осы уақытқа дейін қазақ сахнасында.
сол 500 әннің ар жағында қалған әндерін қосқанда 600-ге тарта ән айтып жүрген қазақ ол Еркін Шүкмән. Қарағым айналайна маржан бөлілік отырған тоғыр ұрындан ай шіркін сіз бір түрлі кегегайау қалқаның жүзін көрва мақтанбаймын құс төсік шәйі көрпің ай шіркін формай бөлігі гигайау гигай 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 ахау хайлайдым ахау хайлайдым хадалалалалалайдилалайдилалай гигай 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 қарағым қараңғы үйгің ау жаққан шамым түсінір сөз мәнісінің ай шіркін данышпаным егегайау қоштасып ақ боз үйдің аттанғанда тұрды екен қалай шыдап ой шіркін менің жаным егегайау егегай ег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 
ха да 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 и ди да да и ди да да еги гай ги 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 гой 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 еги ги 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 гай гай гай. Орындаушылардың шағын тобымен түрлі аспаптарда бірігіп музыкалық шығарма орындау, ән салу бұл біздің қазаққа жат емес, бұрыннан да бар үрдіс. Біз оны жартастарда қалған петроглифтерден көреміз. Сол петроглифтерге таңбаланған тарихтың бір беті осы ансамбльдік жүйенің бізде болғанын айтады. Одан кейінгі біздің қазақ даласын армансыз кезген әртүрлі себептермен орыс ғалымдары өздерінің көптеген фотосуреттерінде осы ансамбльдік жүйенің үлгісін көрсетеді. Бүгінгі таңда қазақ сахнасында классик композиторлардың шығармаларымен қоса қазақтың қоңыр күйлерін шалқытып жүрген бұл алдарыңыздағы фольклорлық этнографиялық қорқыт ансамблі.
Сіздер қазақтың баяғы салсерлік ескі жыршылық үрдісінің маржандарын тыңдадыңыздар. Ал енді сол ағаларының, әпкелерінің алдындағы сара жолын заманауи үлгіде айтып жүрген қазіргі талантты әншілеріміздің бірі Перизат Тұрарова қарындастың орындауында Манарбек Ержановтың «Сайра бұлбұл» деген әнімен бүгінгі 90 ауыз сөзіміздің тобықтай түйінін жасамақпыз. Қарсы алыңыздар ағай. Бізді